Йоу, қалайсыңдар, достар? Сіздермен бұл мен және Еркебұлан. Еркебұлан ғой, короче. Бүгінгі видеода біз только миссия орындайтын боламыз. Алдыңғы видеоларда мен миссия орындап жатқан кезде осы не болып кеткен, короче. Соткама память толып кетіп, соқтан бітіп қалған. Енді қайсысы? Шошқаны қағып кеткен соң. Бірақ өлмейтін шошқа екен. Жарайды, ендеше біз осындай керемет өзімнің сап-сары Жигули ма, Ласточка ма, не деуші еді, осындай керемет машинамызға отырып аламыз. Так, достар, тағы да не айтушы едім? Видеоға лайк басып, арнаға жазылып отырыңдар. Және де қазақ қазақты қолдамағанда, кім қолдайды? Давайте, қолдап тастаңдар. Және де комментке өздерің керемет пікірлерін жазыңдар енді. О, е, мынау кім? Ой, мынау қандай қыз? Клубқа барамыз ба, не? Клубқа барасыңдар дейді мына қызбен. Oh my God, тоқташы. Ебать, не деген соска. Жын, ой, сындым жестко деуші еді. Так, көрінді ме, машинам әдемі. Ема, қатты жүре ма, немене бәле? Достар, бұл ойында өте көп жұмыстар, ана тірліктер, неше түрлі нәрселер бар. Ема, кәдімгідей мотоциклді көргенмін, әйтеуір білмеймін қай жақта екенін, соны сатып алғым келіп тұр бар ғой. Так, біз қай жаққа келе? Ема, мына жақта дискотека, зайти в клуб дейді ма? Ема, ана қызбен билеп жатырмын мен. Мына розовый киімден киген қыз не дейді? Серега. Ойбай, ёп. Ебать, не болып кетті? Кірдім, резко қатып қалды ғой. Ойлаңдаршы, достар, шошып кеттім ғой мен, шошып. Так, бізге КамАЗ берсе, значит, онда кеттік. Жоқ, КамАЗбен. Ой, әкең, онда миссия орындайық. Негізі біз миссия орындайтын адамбыз ғой, иә, иә. Так, біз миссия орындауымыз керек. Бүгінгі видео только миссия болу керек негізі, мен сөйтіп пландап қойғанмын. Жарысамыз ба, не? What the fuck, күтпедім мен. Ей, әкең, жол берсеңдерші кішкене. Машинаны қатты айдап қоясың ба, не? Кетсе, ей, құры, ат жанды. А, давай, давай, ей. Ема, капот майысып кеткен ғой. Ема, ана озып кетті, ешақпас. Ат жанды, давай, озайық, давай, жүгірейік. О, керемет дрифт еттім ғой. О, да, давай, давай, бірінші орын алуымыз керек. Давай, жүгірейік. Қалып қал, ей, құрысай. Мә, анау озып кетті, анау сары Жигули. Финиш, финиш, давай, үшінші орын болайық хотя бы. Ой, ешақпас, төртінші орын болдық қой. Не дейді? Кидать, кәдімгідей мынандай немен лақтырамыз а? Мә, ох, ей, шынды ма? Давай, картошка лақтырайықшы. Мә, ана сары киімдегі адамға лақтырамын ғой негізі. Апашка шығады. Ой, ой, немене өлең ол? Ой, ой, жынды ма? Ой, ерте лақтырып қойып жатырмын. Так, мә, а, ох. Вспышка. Конец. Ош. Жалғыз сен қалдың ғой, ә? Ой, не деген, не? Немене береді ол? Шық, давай. Мен сені күтіп тұрмын. Қалай? Капустамен лақтырамыз, а? Мә, төртеу. Бірақ маған бесіншісі керек қой. Бесіншісі қайда? А, мынау бесіншісі, иә? О! Ема, әшейін лақтыра саламын ғой, адам жоқ қой. А, так, біз финалға жетуіміз керек дейді. Давай, разгонай! Мә! Ұшып кетті. Ей, жынды ма? О, а, былай ма? А, біз чекпоинт алыптық қой, а, бәсе. Так, кеттік ары қарай. Все, бізге 450 теңге берді. Е, мынау қандай машина, е? Е, мынау дерзкий машина ғой. А, типа жарысайын деп отырып қой біз. Ой, кешіріңіздер. Мә, жоқ болып кеттім. Біз алты рет мынандай финишке ма бірдеңе жетуіміз керек қой, походу. Давайте семіз лайктарыңды басып тастаңдар. 3 рет, мына енді төртіншісі мынау. Бесіншісі и последний. А, давай. Мына дрифтпен, ой, дрифт істеп жатсам. 600 рубль берді. Керемет. Ема. Ей, тракторға. Ана, біз тырмалауымыз керек па? Достар, мен де миссияда ана тракторды алатын болсам, өйстіп не жасайды екенбіз ғой. Мына жап-жасыл шөптер жоқ болып кетіп жатыр. А, мен мынаның бәрін құртуым керек па? Базар жоқ ойын екен, достар. Керемет кәдімгі. А, достар, сіздерге айтатын, ой, бірдеңе айтайыншы деп жатқанмын, ұмытып кеттім, қазір айтайын. Осы ойынға скоро айфонға арналған, iPhone телефонға, то есть, установить етілмейді бұл ойын, бірақ кейін установить етіледі. Сосын және де бұл ойынға және де мультиплеер қосылады, то есть сендер достармен бірге ойнауға болады. Егер сондай қосатын болса, білмеймін, мультиплеер ма әйтеуір, онда подписчиктің бәрін енді бірге ойнайтын боламыз. Енді осылай деп пландап жатырмын әйтеуір. Біркілі. Так, сәл қалды, сәл. Так. Керемет ойын екен кәдімгі, ема. Және де, достар, бұл ойынды ойнап жатқан адам, ол Аза KZ деген бір ютубер ол. Ол керемет ойындарды ойнайды кәдімгі. Достармен де ойнауға болады, және де қызықты ойын ойнауға болады. Неше түрлі ойын түсіреді, достар. Соны тіркеліп қойсаңдар болады. О, все. Вот, жеті жүз елу, елу, елу рубль берді бізге. Короче, мына шөп таситын сияқтымыз ғой. Кеттік ал. Бұрыл деп тұр ма, не деп тұр? А, а, трактордың іші қандай болады екен, көрейік. Ема. Шынайы трактор сияқты ғой. Жай жүреді оны. Немене өледі? Так, ішіне айдап көрейін мен. Қызық мынау ғой. Так, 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 так. Опа, опа. Ап, бәрекелді. Давай, разгон ал. Давай. Ой, ема, менде 3585 рубль бар екен. Бізге қазір жүз төрт жарым болатын шығар. Или төрт мың бола ма? Ей, тоқтасай. Иә, төрт жарым болады екен. Кеттік, следующая миссия. Ема, не мынау, тест-драйв па? Ойбай. Мынау тест-драйв, походу. Соқсамыз ау, ай, жындай. Бәрекелді. Алды маск. Ай, ой, тупой. Ей, атты басып тұрмын ғой мен. Давай, үлгерейік. Үлгерем. Үлгерем. А, жоқ. А, жын. Ош. Мә. Бәрекелді. О, тупой, қыстырып қалдық біз. Мынаны қайтадан бастауға болмайды ма? Мынау не мынау? А, мына, а, а. Так, осы жақтан тоқтайық. Ә, бізге анау бұрылған кезде именно о, шынды. Ей. О, шынды. Ош, о, мә, керек болса. Ой, жарайды, шығып кете салайық. Мынаны қалай шығады, ей? Роль дейді. Ана тамақ деген басайықшы. О. Походу ана жақта, білмеймін, кішкене ойынды кішкене жөндеу керек. Жайт, онда осымен, достар, видеоны аяқтайын мен. Осымен видео енді қызықты болды деген ойдамын. Енді баршаңызға енді сау болыңыздар енді. Сендермен болған бұл мен және Еркебұлан и «Русская деревня» деген ойын. Кеттім, туалетке барып келейін. Қараңдар, туалетте тұрмын. Все.